Ассалаумағалейкум. Эфирде Сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар, Нияз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы белгілі ақын, Қарасай аудандық Тарихи-өлкетану музейінің директоры Серік Қалиев ағамыз. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Аға, мынау ресми қызметіңізден бастасақ, енді сіздің қоғамда ағарту саласында жүрген, ақындықтың бір жүгін арқалап жүрген ағамыз ретінде білеміз, бірақ соңғы уақыттарда осы Қарасай аудандық Тарихи-өлкетану музейіне барып, көптеген ілкімді істерді басқасында жүргеніңізді білеміз. Жалпы музейлердің жұмысы, біздің елдегі қызметі туралы кейде бір сын пікірлерде айтылып жатады. Ол жердегі жәдігерлермен халықтың танысуына толық жағдайлар жасалмай жатады. Сіз тіпті танымал адамдарды гид қылу, бір күндік гид қылу арқылы да халықты қызықтырудың бір жолдарын жасап жатқаныңызды көріп жатырмыз. Жалпы аудандарға тән музейлерге, аудандық музейлерге тән жетістіктер, олқылықтар туралы айтып өтсек. Енді музей кез келген мәдениет дамыған елдерде адамдар сол елмен танысуды негізі музейден бастайды. Өйткені елдің тарихы орналасқан жер ғой. Барлығы сол жерден қарасаң, әр жәдігер сөйлейді, құнды. Мына өмірде мейлі үйің болсын, көлігің болсын, жыл өткен сайын бағасы түсе беретін болса, музейде жыл өткен сайын бағасы арта береді. Және ол жердегі жәдігерлер. Бірақ енді біздің қарасаң кейде бір қарның ашатын жағдай бар. Мысалы, өзіміздің музейден де көрем, барлық көп музейлерден көрем. Бізде көнеден қалған жәдігерлер аз. Біздікі копия көбінесе. Найзаң да бар, садағың да бар, қылышың да бәрі бар. Бірақ бұрынғы замандық емес, қазіргілер. Ең бір қиналатын жерім сонда. Неге деген кезде, енді біздің халықтың басына не бір қиыншылықтар өтті дағы, халық ол кезде бір көне заттарды бір сақтап қалайын деген жоқ осы. Қайтсем тірі қалам, осы тірі қаламайын ба, өзіміз қалай сақталамыз деген ашаршылықтар, репрессиялар бірдеңе сақтап қалуға мүмкіндігі болмады. Сол кезде мысалы дамыған елдерден мысалы адамдар келіп, бізден көп нәрсені тасып алып кеткен сияқты кейде ойлайсың да. Мысалы кеше ғана 16-шы жылғы көтеріліс болды, мысалы Бекболат Әшекеевтің көтерілісі тура біздің ауылда болды. Қайда не бар деген кезде түк жоқ Бекболаттың суретінен басқа. 16-шы жылдан бері көп жыл өткен жоқ қой? Қайда кетіп қалды? Бір ғасырда болған жоқ. Сол сақтай алмаған екенбіз, соған қазір қатты өкінетін жағдай. Енді халықта кейбіреулердің үйінде бар да шығар кейбір нәрсе, бірақ олар да бір осы музейге өткізейікші, бір халық осыдан бірдеңе сезінсін. Енді осы жерде заңды сұрақ, енді мемлекеттік деңгейде қазір мысалы қолда бар қаруларды жинау, халықта бар мәліметтерді жинауға байланысты мемлекет өз тарапынан бір қызығушылықтар, қаржылай сыйлықтар беру арқылы көптеген дүниелерді жинап алатын бір тетіктері бар. Осы музейге қатысты неге пайдаланбас? Өйткені олардың қолында тұрғаннан орталық тұрса бәрі көреді, ыңғайланады, тарихын таниды деген сияқты. Біз осы мысалы аудандық музей ғой, біз облыстық емеспіз. Біз бір жақтан алу үшін облыстыққа жүгінуіміз керек. Олар тағы да сөйтіп барып. Жаңа аудандық музейге тән кемшілік ол облыста да бар. Ол облыстар республикалық музейлердің де кейбірінде бар. Әлбетте, сондықтан бұл кезек күттірмейтін бір жерде бір мәселелер бар. Соны шынында соның бәрін кәдімгідей халықтың көз алдына қойса, мысалы бір жерде шіріп те жатқан шығар сол кейбір нәрселер. Баяғы жастыққа тән жалынды жырларыңыз, өз заманыңыздың бір белгілі бір деңгейде махаббат жырларыңыз, өте нәзік, сыршыл, лирикалық бағыттан қазір мүлде енді ақылдың пісуі ма, толығуы ма, осы ағартушылық бағытқа қарай толықтай өтіп жатсыз. Ал сіздің замандастарыңызды көпшілігі сол байырғы тақырыптарының біраз әлі қозғап жүргенін білеміз. Бұл өзі бір өмірдің рухани бұрылыстары ма, әлде сіз саналы түрде осы қадамға келдіңіз бе? Өзі адам құс сияқты ғой. Құс өмірге екі рет келеді. Адам да өмірге екі рет келеді. Құс бірінші ретінде жұмыртқа болып келеді, бір күн жұмыртқадан балапан болып шығады. Адам да анасынан жалаңаш туылған күйінде туылғанмен күндердің күні ол бір піседі, содан кейін бір иманға келеді, оның екінші өмірі басталады. Мен ойлаймын, Абай атамыздың сөз түзелді тыңдаушым сенде түзел деген өлеңі сол енді толық иманға келгеннен кейін шыққан сияқты. Оған дейін жел түнде жарғай, қараңғы түнде тау қалғып деген сияқты өлеңдер келді ма, енді одан кейін бастап жаңағы патша құдай сыйындым, тура баста өзіңе, әуелі аят хадис сөздің басы деген өлеңдер кетті да. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін дейді. Бұрын осыны түсінбейтінбіз, қазір түсініп жатсам, шындығында да бұрынғыдай сезімнің жетегінде емес, енді не жазсам да осы халыққа керек нәрсе жазғым келеді. Ана бір өзімнің бір мұратым менің деген өлеңім бар. Әр адамда ойлаймын, бір ұлы мұрат болу керек. Сол
мақсат болу керек. Ол қандай мақсат дегенде ұлтқа қызмет етсем. Мысалы, ұлтқа қызмет ету дегенді айтайықшы. Мысалы, ұлтқа қызмет ету деген жақында бір Сейдахмет Құттық-адам деген кісінің мен бір кітабын оқып шықтым. Соның ішінде әлемдік саясатта өз елінің ұлтының лидерлері өз халқына бір адам бүкіл халықтың тағдырына әсер етіп, я оңға, я солға бұрылатын жазып өткен, көп жана жақсы жағына. Осы кітапты оқыған адамдарға саналы түрде мынадай ой келеді. Ұлтыңа қызмет ету үшін сен бір империяның басшысы болуың керек, немесе даратылған Құдайдың бір ерекше назары түскен адам болуың керек. Қалған адамдардың мойнында ол жауапкершілік жоқ деген бір түсінік бар. Ал біздің азма түсінігімізде ұлтқа қызмет ету етікшінің жақсы етік тігуі, жаңа көйлек тігетін адам жақсы көйлек тігуі, немесе әр адамның өзінің кәсіби тұрғыда өзінің ұлтына қызмет істеуі. Қазіргі деңгейде осы өз тұрғыластарыңыздан, қатарластарыңыздан, отандастарыңыздан осы ұлтқа қызмет етудің бір жарқын көріністері көріне ме көзіңізге? Ақын адамның көзіне көп нәрсе анығырақ түседі ғой? Иә, мен мысалы қазір кездесулерді көп жасаймыз. Көп оқушылармен болсын, студенттермен болсын, халықпен болсын кездесу көп жасауға тырысамыз. Сол кезде барған кезде әйтеуір бір жақсы нәрсе айтып қалсақ екен, бір нәрсе ел біліп қалса екен деп не істесек те қазір осы адамдарға бір пайдалы нәрселер болса екен дейміз. Осы мәселеде мен енді осы Бекболат пен Мұхамеджанды ең алдын қатарда соларды көремін. Кәдімгідей шырқырап жүріп, жан ұшырып, білгенін айтып қалуға тырысып, және сондай бір сол саладағы білімді жинап, оны сіңіріп, оны беріп жатады. Енді осы жерде Абай атамыздың тағы бір жол өлеңі келеді. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап арқалан дейді. Әр адам сол осы қай жерінде осы жыртық болса соған жамау болуға ұмтылу керек сияқты. Мысалы енді өзімнің мұратым деген өлеңімді оқып берейінші, қарапайым ғана. Құлшынбаймын да қаламмен құдық қазам деп, мақталғым келіп кетпейді бекер мазам көп, алдыма мақсат қойғанмын анық, жұртыма керемет емес, керекті өлең жазам деп. Жарқылдап көзге түспей ақ қойсын жырларым, атаққа қарай атымның басын бұрмадым, кемерін керген арыны асау арын емес, бақшаға қарай бұрылып аққан жылғамын, әрбір түп дақыл түбіне сөзім баралса, шөліркеп қалған түйнектер одан нәр алса, төрт көрпе төсеп, төрінен сайлап орынды еркелетпей ақ қойсыншы елім мен онша, қажетін қамдап өзімді өсірген қоғамның өмірімді сүргім келеді, нағыз адамша. Сонда қазір мысалы отанын сүйген адам не істеу керек дегенде, мысалы қарапайым нәрсе, арақ ішпеу керек. Мысалы, бір адамдардың арасында бір сөз тасымау керек деген сияқты, біреу жамандамау керек деген сияқты. Қолынан келгенше мысалы ұлтын сүйген адамда мысалы кез келген жерде мысалы қазақ тілінде сөйлеу керек деген сияқты, әр қарапайым нәрседе, әр нәрседе сол отанын сүйгені көрін, мысалы отандық өнімді алу керек деген сияқты. Осындай әр нәрседен бір кішкентай нәрсе, ол міндетті түрде бір қырып жіберетіндей емес. Осындай кішкентай нәрсе әр адам өзінен бастайтын болатын болса, отанды сүю деген өз отбасынан басталу керек қой. Әркім өзін түзесе, мысалы балалары оған қарайды да, балалар түзелетін болса, әркімнің үйінде осындай болатын болса, мемлекеттің жағдайы жақсарады ғой. Мысалы бүйтіп ойлаймын, біз әрқайсымызда бақытты болғымыз келеді да. Ал бірақ енді мемлекеттің, отанның бақытты болғаны ең ұлы бақыт емес пе мысалы? Сол кезде қарасаңыз, біз бақытты болу үшін не істеу керек? Бізге жақсы дос керек. Мысалы, жақсымен жолдас болсаң жетерсің мұратқа, жаманмен жолдас болсаң қаларсың ұятқа, жақсымен дос болсаң мейірге тоясың, жаманмен дос болсаң жолыңнан таясың дейді. Ал мемлекетке айтып бақытты болады деген кезде Алла тағала Құранда айтады, бір жердің халқы Құдайдан қорқатын болса, Алла тағала оларға көктер мен жердің береке есігінің бәрін ашып беріп қойған болар еді дейді. Болмаса өздерің тура жолда болсаңдар, адасқан біреу сендерге зиян келтіре алмайтын еді дейді. Тағы бір аятында айтады, бір халық өздерінің ниет пейілдерін түзетін болса, түземейінше Алла олардың жағдайын оңалтпайды дейді. Мысалы, қараңызшы, барлығы айтып қойғанда, тек осыған амал жасасаң болды. Мемлекеттің тұрғындардың алдындағы міндеттері жолдау болып, түрлі жерлердегі жаңағы бағдарламалар болып, айқындалып, анықталып жатыр. Енді мемлекеттің әрбір тұрғынның мемлекеттің алдындағы жауапкершілігі қалай анықталады аға? Нұрлы өңі арлы адамның арайлайды, жүрегі кекке толып қараймайды. Отан маған не берді деп бәлсінбей, мен отанға не бердім деп ойлайды. Сөйткенде өмір сүру оңайлайды дейміз. Шында қараңызшы, бәріміз осы не істеп жатырмыз? Күн сайын Абай атамыз айтады, күн сайын өзіңнен есеп ал дейді да. Ең болмаса аптасына бір рет, айына бір рет болса да дейді да. Біз егер өзімізден есеп алатын болсақ, сол әр есеп алған кезде, ал енді бүгін не тындырдым деп, мысалы, өз басым мысалы
жазып жүрем күн сайын жұмысымды, ертеңгі жұмысымды, арғы күнгі жұмысымды бәрін жазып жүрем, және оны қараймын, қаншасын бітірдім, қаншасын бітіре алмадым деп. Қолымыздан келгенше ақыр есеп күні болады, бәрі өмірімізге түгел есеп тапсырамыз. Қазірден бастап соған қарайлау керек. Мен мысалы бір Кореяға осы жақтан көшіп барған, қазір Кореяның тұрғыны, бұрын Қазақстанның тұрғыны болған бір кісінің әңгімесін естідім. Сол жақта осы жақта таныстары, сіздерде мына телефон бізде қазір өте қымбат, 400-500 мың телефондар, шекаралық біздер бақылауларға төленеді ақша. Соған білдірмей бізге алып өтсеңіздер телефонды, біз сізге осы ақшасын берсек сізге оңай ғой ана жақтан жеке зат деген кезде ана жігіт айтты, мен Корейдің шығып жатқан бір телефонынан еліме түсетін пайданы өйтіп шектегім келмейді. Одан да мен саған өз бағасында әкеп берейін, менің өзім күшейгеннен мемлекетім күшейсін. Сол кезде мен де күшейем деген бір отандық өніммен қоса отандық сенім де үлкен көкірегіне орныққан сияқты дейді. Осы сенім бізге толық орнығып жатыр ма? Орнықпаса бізге неге деп болып жатыр? Бізде ұлттық санамыз аса жетілмей жатыр. Біз көбінесе өзімізді ойлаймыз, өзімізге пайда келсе, кез келген нәрсе істейтін кезде өзімізді бірінші ойлаймыз да. Біз отанды бірінші ойлай алатын болсақ, бұндай болмас еді бізде. Көп жағдайда, мысалы қарапайым ғана ауылдың адамын алайық, мысалы, су ауылдың жоғары жағынан арықпен келеді да. Біреулер осы су аман есен ауылдың соңына дейін таза жетсінші деп арқын бар ғой, таза ұстаса болады ғой. Бірақ бізде өйтпейді да, көп жағдайда, мысалы, кранмен келетін судың біздің барынша ашып қояды, керек болмаса да ашып қояды, ана жаққа жете ме жетпей ме қарамайды. Газ да ауылдың бір шетінен келе жатыр, жолдағылардың бәрі қыстың күні ашып қояды дағы, форточкаларын ашып қойып отыра береді, үйі қайнап тұрады, ана жаққа жетпей жатады. Сонда біз өзімізден басқаны ойлай алмай жатырмыз көп жағдайда. Біз енді ұлттық сана жетілу керек сияқты. Ылғи да біз бірінші отанды ойлауымыз керек. Сол кезде біз отандық өнімді алуды, мысалы қазір бір қай жерге барсаң, мейлі машинаға май құйғың келсе де, болмаса бар базардан бірдеңе алғың келсе де, отандық өнімді алғың келеді. Ал енді отандасыңның өнімін алып соның саудасы жүрейін десең, ол сені алдап тұрады. Әйтеуір сүтке су қосып жіберсе де, басқаға бірдеңе қосып жіберсе де, сені қатырғысы келіп тұрады да, әттең деп ішің ашиды да. Неге депші? Ал енді қазір қарасаң көп жағдайда әсіресе бізде ең көп нәрсе той. Ал енді тойға алып жатқан кәдімгі приз сыйлықтардың бәрі Қытайдың өнімдері. Өзіміздің ақын жазушыларымыздың кітабын алса, мысалы, бір болмаса бір жақсы шығарылған бір дискілерді алса, ол өзіміздің өнімдерді алып айналымға жіберуге болады ғой. Жоқ, біз о жағын ешқандай ойланамаймыз. Біз тек қана арзанын іздейміз. Арзанын іздейміз дағы, Қытайдікін аламыз, олардың саудасын жүріп, оларды күшейтіп жатырмыз, өзіміздікі тұрып қап жатыр да. Сондықтан әр адамда бір осындай бір отаншылдық сезім деген қатты жауапкершілік болу керек сияқты. Қазіргі ертең ас ішетін тісіңді бүгін жу дегендей, ең басты мәселе біздің бала тәрбиесі, ақсап тұрған жеріміз. Баланы тәрбиелейін десек, өзімізді дұрыс тәрбиеленбегенбіз, өзіміздегі ақсақтық, шалалықтың барлығы баламызға өтіп кетіп жатыр. Сондықтан ол жағынан да көп ақсап жатырмыз. Қазіргі бала тәрбиесінің олқы тұстары туралы, сіз енді осы туралы өлеңдерде жазып жүрсіз, жалпы енді кездесулерде сұхбат беріп жүрсіз. Былай не байқайсыз? Бізде мысалы, енді бір қарапайым бір әңгіме, қысқа әңгіме, бір түнде әкесі мен баласы келе жатыр дейді. Әкесі баласының жағдайын ойлайды дағы, балам абайлап жүрші, құлап қалмашы десе, баласы айтады дейді, әке өзіңіз абайлап жүріңізші, мен сіздің ізіңізбен келе жатырмын ғой дейді да. Сондықтан біз балалар үшін бірінші өзімізді тәрбиелеуіміз керек, ең бірінші. Олар өйткені тәрбиені құлақпен алмайды, көзбен алады. Біреулер ойлайды, балама мен жаман бол деп жатқан жоқпын ғой, жақсы бол деп жатырмын ғой дейді, бірақ ол жақсылықты өзінен, әкесінен, әкеге қарап ұл өсер, анаға қарап қыз өсер мысалы. Қарау деген нәрсе тұр ғой бұл жерде. Қарау міндетті түрде. Өзің мысалы бір кісі зоопаркке билет алайын деп тұр, екі баласы бар, біреуі 7-де, біреуі 10-да дейік. Ал 6 жасқа дейін балаға билет алмайды екен. Артында тұрған біреу айтады, 6 жасар дейсімейсің бе балаңды? Қалтаңда 500 теңген қалатын еді ғой дейді да. Әкесі айтады, сонда мен 500 теңге үшін баламды өтірікке үйретем ба дейді да. Міне тәрбие осы. Осыны кішкентай нәрседен біз баланың мысалы тәрбиесі, мен өз қазір ойлаймын, шіркін біздегілер кейде бір керек емес нәрселерге ақша жұмсап жатамыз. Одан гөрі балаларға жақсы мультфильмдер шығарып берсек. Мысалы бір отаншылдық туралы, бір батырлар туралы, еліміздің, ұлтымыздың бұрынғы өтіп кеткен батырлар туралы бір керемет бір мультфильм шығаратын болсаң, бала соған еліктейтін еді ғой. Біз қазір бәрі Человек-паук болғысы келеді, Супермен болғысы келеді мысалы.
одан гөрі өзіміздің батырларымыз, еліктейтін батырларымыз көп қой. Соған мультфильм шығарайық десең, адамдар ақша шығарғысы келмейді. Ол бір кішкентай баланың жұмысы сияқты, ол көзге көрінбейтін сияқты. Адам өзінің ісінің адамдарға көрінгенін қалап тұрады көбінесе. Осының қаншалықты тиімділік емес, осы маған қанша абырой әпереді, атағымды қалай шығарамын деген сияқты. Не істесе де соған тіреліп қалады. Осы тұрғыда өзіңіздің үлесіңіз ретінде, сөз ретінде емес, іс жүзінде сіздің бір ата-ананы құрметтеу туралы, қадірлеу туралы қысқа метражды фильмдеріңізді, немесе өмірдің мәні, үлкендік, ел арасында жанашырлық, мейірім, осы туралы қысқа метражды фильмдеріңіздің бар екенін білеміз, және өлеңдеріңіздің өзінің сондай бір ролик бағытында халыққа жетіп жатқанын білеміз. Бұл бірақ жеке студиялар арқылы, кейде өз қаражатыңыз арқылы, толық енді ол әркімнің өз жағдайы біледі ғой, енді оның шарықтау, таралу аймағын. Осындай дүниелерде ең болмаса өзіңізбен бірге жасап жатқан жастарды байқайсыз ба? Немесе сол шығарып жатқан дүниелеріңізден халықтың тарапынан айтылып жатқан алғыстарға қарап сіз әрі қарай да шабыт аласыз ба, әлде кейде шаршайсыз ба осы жұмыстардан? Өзі қызық болғанда, мен осы фильмдерімді осыдан бір 10-15 жыл бұрын жасаппын негізінен. Ол кезде біздің қазақ фильмінің осындай өнімдері жоқтың қасиеті. Сондықтан шаштараз емес едім, шарасыздық шаштараз етті депті біреу баяғыда. Режиссер емес едік, ондай сценарист емес едік. Бірақ сол кезде шетелден келіп атқан жүректі қатайтатын фильмдердің көптігі сонша, біз енді жүректі жұмсартумен айланысуымыз керек болды. Ұстаздық емес, мұқтаждық үйреткен. Сондықтан бір мейірім туралы, бауырмалдық туралы деген сияқты сондай фильмдерді жасадық. Енді қазір мынау Серік Талас деген Шымкенттегі жігіт бар, осы бауырымыз бар. Мынау Жандос Құсайын деген сияқты, мысалы, осы сияқты жігіттер қазір жасап жатыр ғой. Енді мен қазір өзім тоқтадым бұл жағынан. Тоқтадым. Біріншіден қаржы керек. Бұлар қаржы жағынан өз-өзін ақтамайды. Өзін ақтамайды, өйткені кассалық қазір елдің бәрінің сұраныстары, мысалы сериалдар, мысалы телеканалдар бір кішкентай фильміңді программа бағдарламаны жасаған кезде оны қоя алмайды жерге. Ертең оның орнынан мысалы не тығады. Сондықтан сенің жалғыз фильміңді ешкім алмайды. Сондықтан ол не театрға өтпейді, не телевидениеге өтпейді, босқа қалып жатыр да. Тек әлеуметтік желіде. Сондай. Сондықтан да жаңағыдай қазір тиімді болмай қалды дағы, ол енді қашанғы жұрттан сұрай бересің, өзіңде болмағаннан кейін оны амал жоқ, тоқтатуға тура келеді. Аманат деген сөзді қысқаша бір-екі ауыз сөзбен қалай түсіндіріп берген болар едіңіз? Енді бұл жерде тағы сол жауапкершілік деген нәрсе тұрады да. Аманат деген бір ғой, жауапкершілік. Мысалы, өзінің қазақ тілінде сөйлемей жатқан адам аманатқа қиянат жасап жатқанын білмей жатыр біздікілер. Аталарымыздан қалған тіліміз бар еді ғой, бізге аманаттап тастап кеткен. Ол оны аманат деп ойламайды. Оны аманат деп ойламайды, мысалы. Және біреудің айтқан сырын да ойланбай екі жерде барып соғып отыра береді да. Ол тіпті басқалар естімесін деп сыбырлап айтқан сыр аманат. Осын да аманат деп қарамаймыз. Кейде тіпті баланың бізге аманат екенін біз білмейміз. Ақыретте мысалы осы балам үшін жауап береміз ғой, аманат етіп Алла тағала бізге берді ғой оны. Оның тәрбиесі үшін біз жауап береміз. Жар да енді аманат. Осы бұл да бір адамның қызы еді ғой деген сияқты осындай нәрселерді аманат екенін айтатын адамдар керек. Осы мәселеде енді asylarna жақсы жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Абайдың 175 жылдығын ұлт ретінде тойлау, мемлекеттік деңгейге көтеру, тіпті қазір әлемдік эстафетасы, челлендж айналып кетті. Осы тұрғыда Абайдың айтқан сөзін енді біз сөз ретінде оны пайдаланып болдық. Енді іс жүзіне күншілдік, бір-біріміздің мақтаншылдық, бос мақтан жинау, мал жинау, мақтаншақтық, сырапшылдық деген нәрселерге осы этапқа өте аламыз ба? Осы мерекелік деңгейде біз рухани дайынбыз ба? Біз қарасақ, мысалы мектептерде қазір бар ғой, абайтану деген бар ғой, не бар да, факультативтік сабақтар бар. Бұның өзі жақсырақ енді. Егер Абайды сол ұстазын өзі жақсы тани алса, онда бұл жақсы нәрсе. Мысалы, Абай атамыздың қатты риза болатыным, мысалы, тек қана бір ауруын айта салмайды. Оның ауруының және диагнозын қоса айтады ғой, мысалы, 5 нәрседен қашық бол, енді 5 нәрсеге асық бол дейді. Жаңада қашқаннан кейін жақындайтын нәрсені тауып береді ғой, иә? Содан кейін мысалы болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз дейді да. Осы жерде мен ең керек нәрсені айтып отыр да. Ондай болмақ қайда дейді. Иә, сонда ұқсап бақ дейді да. Естідің ба? Амал жаса дейді да. Сол сияқты біз әр нәрсені білгенімізден не пайда, егер амал жасамайтын болсақ. Сондықтан біз қазір білуге емес, бірінші амал білгенімізге амал жасап болсақ та жақсы болар еді қазір. Серік аға, Алла күш қуат берсін, денсаулығыңыз мықты болсын, шығармашылық осындай табыстар тілейміз.
Рахмет. Бүгін біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.